Aynen соңғы күндерінде еліміз үшін бір бұл енді саяси мәселе болғанымен де, бірақ болашақ елімізге, болашақ халқымыздың ертеңіне, ұрпағымыздың жақсы болуында өзіндік бір орны болсын деген алладан дұға етіп сұраймыз. Біздің ата заңымыздың, конституциямыздың қайтадан сол қаралып референдум өткелі жатқандығын білесіздер. Бұл әр мұсылман бала үшін елдің алдында, отбасыңыздың алдында үлкен бір міндет болатындығын сіздерге тағы да айтып жеткізгім келеді. Сол күнде де өздеріңіз әрбір елдің азаматы ретінде өз құқықтарыңызды біліп, біздің еліміз жаңа әркім өзінің шаңырағы деген сияқты, біздің елімізде біздің шаңырағын ешкім сақтан келіп біздің мәселеміз шешпейді. Біз өзіміздің мәселемізді өзіміз шешіп, соны негізге алып, соған құқықтықпен, жауапкершілікпен қарап, иншалла белсенді болар дегім келеді. Алла разы болсын, бүгінгі жұмамыз қабыл болсын. Аллаху акбар.